ал біздің елде бір жылда азық түлік 15 бүтін 4 процентке қымбаттады өсім әлде жалғасып жатыр алдағы уақытта дәр дәрмектің құны көтерілуі мүмкін осы және өзге де экономикалық жаңалықтарды әріптесім талғатбек әбдіқожа Армысыздар, елдің экология саласына салынған инвестиция көлемі жыл өткен сайын азайып Мәселен, бұйыл қоршаған ортаны қорғауға 6,2 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 30%-ке аз. 2021 жылы экологияны жақсартуға 8,9 миллиард теңге деп бөлінген соның өзі 2020 жылмен салыстырғанда 65%-ке аз болды. Өңірлер бойынша айтатын болса, қоршаған ортаны қорғауға салынған инвестицияның 77% үш облыстың үлесінде, мәселен, Түркістан облысы 2,3 миллиард қарағанды 1,9 миллиард жұмсаған. Үштікті Павладар облысы түйіндейді. Бір жылда экология саласына 600 8 миллион бағыттады айта елде экологиялық мәселе аз емес әсіресе қоқыс өңдеу саласында қордаланып қалған соның бірі өскемендегі сұрыптау зауыты бұлтыр қыркүйекте өске қосылуы тиіс алайда әлі күнге жұмысын бастаған жоқ ветеринарлық препараттарды уақытылы жеткізу үшін бірыңғай дистрибьютор құруға жет. ауыл шаруашылық министрі ербол қарашөкеев осындай бастама көтерді оның айтуынша қазір жануарларға тән жоқпал ауруларды емдейтін 23 түрлі дәрі дәріні сатып алуға республикалық бюджеттен қаржы бөлінеді сатып алу үсімен ветеринарлық бақылау және қадағалау комитеті айналысады ал жеткізу жергілікті атқарушы органдардың құзырында яғни бұл шаруа мал дәргерлеріне қосымша жүктіме болып отыр мәселен былтыр 136 миллион доза вакцина сатып алында, оны жүзеге асыру үшін мемлекеттік сатып алу жүйесінде 6 мыңнан астам конкурс жүргізілді нәтижесінде қажетті препаратты 13 отандық жеті шетелдік компаниялы жеткізіп берді десе де сақтау кезінде салғырттық көп ведомство басшысының айтуынша бірыңғай дистрибьютормен жұмыс істеу қажетті дәрі уақытлы жеткізіліп сақталуына және отандық өнімді қолдауға мүмкіндік береді эта практика как вы все знаете очень хорошо работает на примере ск фармации ск фармацияның тәжірибесіне сүйенейік отандық өндірушілермен тікелей келісім жасасу арқылы жергілікті өнеркәсіпті қолдап отыр тұрақты тұтынушылы болғаннан кейін бұл сала инвесторлардың да қызығушылығын тудырары сөзсіз бізге осындай дистрибьютер болса комитет жүргізетін мемлекеттік сатып алулардың барлығын беруге дайынбыз елде дәрі дәрмек қымбаттауы мүмкін егер баға көтерілмесе дәріхана сөрелерінде медициналық препараттардың тапшылығы туындауы ғажап емес атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері осындай пікірде себебі әлемдегі инфляцияға байланысты шикізат 15% бес қымбаттады тасымал құны да екі есе артқан сәйкесінше өнімнің өзіндік құны жоғарылады десе де қазақстанда дәрілік заттардың барлық түріне мемлекет тарапынан шекті баға енгізілген одан асыруға тыйым салынады бұл кәсіпкерлерді тығырыққа тіреп отыр айта кетейік бұған дейін елдің денсаулық сақтау министрлігі дәрілік заттарды экспорттауға тыйым салатын бұйрық жобасын әзірлеп қоғамдық талқылауға ұсынған болатын мәліметке қарағанда отандық фарм компаниялар ресей өзбекстан және өзге де тмд елдеріне дәрі дәрмек экспорттайды первая необходимость это пересмотр предельных цен шекті бағаны өзгерту өте өзекті бұл мәселені үкімет жанындағы жедел штабтың отырысында да денсаулық сақтау министрлігімен кездесуде де көтеріп жатырмыз мемлекеттік органдар біздің бастаманың маңыздылығын түсініп құптап отыр егер бағаны қайта көтермесе кейбір дәрілерді әкелу тиімсіз болып қалады наурызда елдегі инфляция үш бүтін оннан жеті процент болды жылдық мәнде он процент ал тек азық түлік салыстыратын болсақ бұлтыр наурыздағы бағадан 15,5 процентке қымбаттаған. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне қарағанда қан бір жылда 51,5 процентке көгөніз 44, күн бағыс майы 23,8, жарма 22, макарон өнімлері 17 процентке қымбаттаған. Ас атасы нан пісіретін бейдайуны 15 процент көзген. нан және кондитерлік өнімдер бір жылда 11,3 процентке көтерілі. Етке келсе құс өті 25, қой өті 17, жылқы еті. 15%-ке қымбаттаған елде банк алдындағы берешегін төлеуді кешіктіретіндер көбейіп барады мұндай тенденция кейінгі үш айда белең алды бірінші несие бюросының мәліметіне қарағанда наурыздың басында уақтылы қайтарылмаған қарыздың жалпы сомасы 1 триллион теңгеден асқан бұл 2021 жылдың көктеміндегі бергі максималды көрсеткіш қарызды қайтармай жүргендердің басын бөлігі халық банк пен каспий клиенттері Қайтармаған қарыздың 40%-ы осы екі банктың үлесінде қазір қаржы ұйымдары несие беру талаптарын күшейте бастаған салдарынан несие тарихы жақсы азаматтардың өзіне бөліп төлеуге қарыз бермей жатқан көрінеді Финанс kz басылымының мәліметіне қарағанда қаңтардан бері елде кепілсіз несие беру көрсеткіші нөл азайды қарыз алушылардың азаюы 2018 жылдан бері алғаш рет келді. әзірге айтарым осы келесі эфирде жүздескенше сау болыңыздар